Ел азаматтарының 75%-тен астамы конституцияға енгізілетін өзгертулерді қолдайды. 5 маусымда сайлау бөлімшелеріне халықтың 3-2 келет деп күтілуде. Аманат партиясы жандағы қоғамдық саясат институты 19 мен 22 мамыр аралығында жүргізілген зерттеудің нәтижесі осындай. Сауалнамаға 1700-ден астам респондент қатысқан, олардың 67%-тен астамы алдағы референдум елдің дамуына оң әсер етеді деген пікірде. Тұрғындардың басым көпшілігі азаматтардың құқығы қорғау тетіктері күшейетініне сенеді. Әрі халықтың елді басқару ісіне араласуы кеңейетінін қолдайды. Парламенттің ролін күшейтіп, мәртебесін арттыру жөніндегі ұсыныстарды азаматтардың 64% құптайды. Мамандардың айтуынша, референдумға қатысуға ниет білдіргендердің қатары көбейіп келеді. Біз көбінесе азаматтардың қолдайтынын байқаймыз. Осы референдумды. Бұл біріншіден. Екіншіден қараңыз, мен жасым 31-де, мен осы күнге дейін әлі бір рет референдумға қатыспағам. Ең соңғы референдум 95-ші жылы болған. Сондықтан да қазіргі таңда референдумға қатыспаған азаматтардың ең үлкен жасы 43-те. Сондықтан да бұның өзі де референдумға қосымша қызығушылық алып келеді. Қазір депутаттар ауыл аймақтарды аралап, референдумның жай-жапсарын түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Күні бүгінге дейін 1000-ға жуық кездесу өткізді. Басқосуларға 220 мыңнан астам қатысқан, Аманат партиясы үгіт науқан аясында отандастарымыздың ұсыныстарын жинауға бағытталған акцияны іске қосты. Күні бүгінге дейін саяси ұйымға тұрғындардың 4,5 мыңнан астам талап тілегі келіп түсті. Біз енді ең қарапайым сөзбен ең сол қазір кәдімгідей әр адамның деңгейіне түсіп, солардың жеке мәселелерінен бастап түсіндіруге тырысамыз. Жалпы қорытындылап айтқанда, халықтың қолдауы бар. Мен өзім сол көзім жетті жеке басым. Адамдар үлкен өзгерісті күтіп отыр. Ең бастысы енді әрине біздің партиямыздың парламенттің де биліктің де сол сенімді ақтау